Нұрсултанда сағат 9:00, біз жұмысымызды жалғастырамыз. Эфир тізгінінде Жанар Меңдігерей. Алда көретіндеріңіз. Қарағанды қаласының іргесіндегі аудан тұрғындары бір аптадан астам уақыт ауыз сусыз отыр. Тұрғындар суды пластик ыдыспен тасып ішуге мәжбүр. Алматының жасыл желегін миньор құрты жеп жатыр. Табиғат жанашырлары осылай деп дабыл қағып отыр. Енді осы және өзгеде жаңалықтар толығырақ. Елордада құрылысы тоқтап тұрған жеңіл релісті көлік желісіне қатысты тағы шу шықты. Бұл жолғы дау Есіл өзені арқылы өтетін ЛРТ көпірінің өткеліне қатысты. Экологтардың айтуынша, өзенді жасанды жолмен қаққа бөліп құмнан өткел тұрғызу заңға қайшы дейді. Бұл судың ағыны мен оның сапасына зиянын келтіретін көрінеді. Құрылысы аяқсыз қалған көпірдің расымен де Есілге кесірі тие ме? Әріптесім Бақыт Топтаева мәселеге үңіліп көрген еді. Дәл қазір мен Есіл өзенінің қақ ортасында тұрмын. Нақтырақ айтқанда өзенді екіге бөліп тұрған дамбының үстіндемін. Ту сыртындағы ғимараттар елорданың ішінде жүргенімізді айғақтайды. Ал мына темір бағаналар аты шулы ЛРТ, яғни жеңіл релісті көлік желісінің көпірін тұрғызуға арналған. Олардың бой көтергеніне 5 жылдың жүзі болды. Алайда экологтар биыл ғана оларға назар аударып, алаңдаушылығын білдіріп отыр. Бұған дейін арнамыздың түсірілім тобы құмнан төселген өткел маңында өзеннің тартылып, қолқаны қабатын иістің жайылғанын аңғарған еді. Эколог Лаура Мәлікова судың лайланып иісінің мүмкігені дәл осы құрылыстың салдарынан деп біледі. Экологиялық реттеу және қадағалау комитетінің департаменттері, жергілікті департаменттері тексеріс жүргізіп, осы мәселенің шешімін қолға алу керек. Яғни біз өзенді осылай қақ ортасынан бөліп, осындай табиатта қиянат жасамауымыз керек. Бұл біздің заңдарымызға да қайшы. Жалпы су кодексіне сәйкес өзеннің жағалауынан 35 метрге дейін қорғаныс аймағы құрылуы тиіс. Өзен экологиясын сақтау мақсатында онда қандай да бір шаруашылық мақсаттағы жұмыс жүргізуге тыйым салынған. Ал мына жерде жағалау тұрмақ Есілді жасанды жолмен қаққа бөліп, құмнан өткел тұрғызған. Сол себепті эколог ереженің өрескел бұзылғанына сенімді. Алайда құзырлы орган мамандары олай санамайды. Компания ЛРТ ЛРТ компаниясына аумақтық бассейндік инспекциясы құрылыс жүргізуге тиісті рұқсатын берген. Су кодексінің нормаларына сәйкес өзен үстінен өтетін көпір өткен немесе коммуникациялық желі салуға тыйым салынбаған. Оған қоса жобалау сатысында атқарылған жұмыстар әу бастан біздің келісіммен жүргізілді. Көпірді тұрғызуға қажет техниканы өткізу үшін бұл өткел уақытша ғана салынған. Өзен арқылы өтетін көпір тұрғызу үшін астынан құбыр өткізіп, үстін құммен жабу бұрыннан қолданылатын тәсіл. Оның техникалық талаптарын Есіл бассейндік инспекциясы қатаң қадағалайды. Ведомство мамандарының пікірінше, өткелдің салдарынан су деңгейі төмендеді деу әбестік. Жалпы өзен қорының 90%-ын қар суы құрайды, ал ол су арнайы бөгенде жиналады. Ол бөгетте бізде 450 миллион бажу су көлемі жиналады. Жинауға мүмкіндігі бар. Сол су жиналған су есебінен бізде мамыр маусым айында және Есіл өзенінің деңгейін ұстап тұрдық. Бүгінгі таңда ол сәйкесінше ол су таусылып, судың деңгейі түсуде. Өткелдің астынан ұзындығы 20 метр болатын 10 шақты құбыр өткізілген. Әр қайсының диаметрі 1,5 метр. Сондықтан өзеннің ағысына еш бөгет жоқ дейді ЛРТ құрылысына жауапты ұйым өкілі. Буквально на днях осыдан бірнеше күн бұрын ғана геодезиялық түсірілім жасадық. Су деңгейі осы өткел тұрғызылғанға дейінгі деңгеймен салыстырғанда 1 сантиметрге ғана төмендеген. Яғни бұның бәрі қалыпты жағдай, еш мәселе жоқ. Сондықтан өткелдің құрылымы қандай да бір зиян келтіртпеуге келмейді. Санитариялық эпидемиологиялық қызмет жылдағы мониторингін жүргізіп, Есілдің қатты ластанғанын анықтаған. Судың түсі өзгеріп, химиялық құрамы нашарлай түскен екен. Есілдің су сапасына негізі су қоймасындағы тазару процесінің нашарлаған әсер етуі мүмкін. Сондай ақ қалалық кәріз жүйесінен ағызылатын жаңбыр суынан да болуы мүмкін. Оған қоса жер үйлер мен кәсіпорындардан ағызылатын лай су да өзендегі судың сапасын нашарлатуы мүмкін. Сонымен өткелдің өзен экологиясына зиянын дәлелдейтін еш дерек жоқ. Оны анықтау үшін кешенді ғылыми зерттеу жүргізіліп, соның нәтижесі бойынша арнайы комиссия шешім шығару шарт. Ондай жұмыстың жүргізілуі екі талай.
Айта кететін жайт, қазір көпірдің құрылысы 45%-ке аяқталған. Алдағайда бұл жұмыс қайта жанданса, құбырмен құмнан төселген уақытша өткел. Келер жылы алынып тасталады, бірақ бұл жоспардың да іске асатына әзір кепілдік жоқ. Бақтоптаева, Жандос Султанғазы, Хабар 24. Қарағанды қаласының іргесіндегі аудан тұрғындары бір аптадан астам уақыт ауызсусыз отыр. Ұзақ жылдарға жалғасқан бұл мәселе жергілікті халықты да мезеткен. Себебі бау-бақшасы қурағаны бұлай тұрсын, қазылып, бірақ қайта жабылмаған арыққа балалар түсіп кетеме деп алаңдайды. Ашынған халықпен әріптесім Дәуренбек Бағдаулетұлы жүздескен еді. Бұл аудан тұрғындары үшін мына 5 литрлік бөтелкеден асқан құнзат жоқ. Қаланың іргесінде тұрса да су тоқтаса болды. Тіршілік нәрін осымен тасып, үйдегі ыдыстарды толтырып алады. Себебі үйге келетін құбыр бір жөнделіп бітпей қойған. Бұрын сыздықта бағатын ауыз су бір аптадан бері мүлде тоқтап қалған. Бұл жердегі су құбырлары не темір, не пластмасс емес, бетон трубалардан жасалған, яғни асбестік трубалар деп аталады. Олар осыдан 50-60 жыл бұрын тартылған. Экскаватор келіп қазып жатқанда сол бетон трубаны бірақ күйретіп кеткен. Салдарынан мына су далаға кетіп жатты. Жөнді жұмыстарында жүргізіп жатырмыз. Тұрғындарға бүгін су беріледі. Үлкен Михайловка деп аталатын ауданға су мына тұрған жекеменшік мұнарадан келеді екен. Онда 75 тонналық қазандық бар. Тұрғындар ай сайын жан басына шаққанда 375 теңгеден төлейді. Су әр көшенің басындағы ортақ құдық арқылы келеді. Бірақ кейбірі су құбырын өзінің үйіне дейін тартып алмақ болған. Осы кезде су құбыры тесілген. Бір демалыс 150-200 үйде адамдар сусыз отыр. Елдің бәрі суды мына жақтан тасып шығатыр. Сонда біздің акимат қайда қарап отыр? Қарағанды судан обычно неткен кезде халық сусыз қалғанда водовозбен су әкеп су таратушы еді. Онда ешқандай көмек ештеме көріп жатқан жоқпыз. Ал жергілікті әкімдік болса қала іргесіндегі аудан тұрғындарының мәселесін біледі және келер жылдары ұзақ уақытқа созылған су мәселесі толығымен шешіледі деп отыр. Қазіргі таңда осы құрылыс су құбырларды салу жобасы аяқталды. Қазіргі таңда экспертизада жатыр. Экспертиза аяқтанған соң келесі жылға құрылыс басталады. Келесі жылы орталық су құбырына қосылады. Әкімдік аталған ауданда ресми 188 үй бар дейді. Тұрғындар болса 400-ге жуықтадық деп отыр. Апталап судың болмауы салдардан бау-бақшасы қурап сусаған халық орталық суға қосыламыз деген уәдеге үмітпен де күдікпен де қарайды. Дәуренбек Бағдаулетұлы, Сайлау Егіліков, Қарағанды, Хабар 24. Ал Алматының жасыл желегі жойылып кетуі мүмкін. Табиғат жанашырлары бұл мәселенің алдын алу қажет деп дабыл қағуда. Қаладағы емен, талшын, үйінкі ағаштары минер құрты атты зиянкестердің кесірінен сыр берген. Олар ағашты ішінен кеміреді екен. Мұндай қауіпті дер кезінде ескермесе, соңы экологиялық апатқа апарады дейді. Жасыл желекке жеткен қауіп туралы тілші тарқатады. Алматыдағы ағаштар суарылмағаннан емес, дәріленбегеннен қурап жатыр. Табиғат жанашыры әрі ландшафт дизайнері Нелли Лафтева қаладағы жасыл желекті ішінен кеміріп жатқан зиянкестің салдары орасан екенін айтады. Белсендінің пікірінше пандемия адамдармен қатар ағаштар арасында да жүріп жатыр. Минер құртының көзін құрту үшін тыңғылықты жұмыс қажет. Минер құрты ағашты нәрінен айырады. Сондықтан қаладағы көптеген ағаштар өзінен өзі қурап жатыр. Әсіресе талшын, емен, үйеңкі ағаштары қатты зиян шегуде. Сонымен қатар жүзім алқаптары да қурай бастаған. Қаладағы жасыл желектерге жауапты жасыл экономика басқармасының мәліметінше қауіпті зиянкестер өткен жылы байқалған. Әкімдік өкілдері сол уақыттан бері тиісті жұмыс атқарылып жатыр дейді. Бұл іске биолог ғалымдар жұмылдырылып, минер құртының таралу аумағы 30% азайтылыпты. Қысқаша айтсам, жасыл желекті кеміріп жатқан зиянкестерді жою үшін ағаштар биологиялық және химиялық қоспасы бар сумен дәріленуде. Нәтижесінде таралу аумағы кішірейіп келеді. Мысалы, Абай, Достық, Назарбаев даңғылында кеміргіштер азайды. Қазір Жетісу және Әуезов аудандарында анықталды. Шенділердің пайымдауынша минер құртын толыққанды жою үшін 8-10 жыл қажет екен. Осы уақыт аралығында қураған ағаш шығынның орнын көшеттермен толықтырып отырмақшы. Бірақ көшеттерге де жақсы күтім қажет. Мысалы, былтыр отырғызылған 280 мың жасталдың 44 мыңы жерсін алмаған. Аршын Кемелжан, Радик Жакупов, Хабар 24, Алматыдан. Әлемде мұнай арзандап жатыр, ал доллар керісінше нығая түсуде. Бұл Қазақстанның ұлттық валютасына қалай әсер етеді? Теңге бағамы не болмақ? Осы және өзгеде экономикалық жаңалықтар жайында Ғазиза Мұхамеджанова айтып берсін.
Армысыздар, эфирде іскердің ісі айдары. Бүгін қаралтын құнына шолу жасап, көлік өндірісіндегі өзгерістер жайында айтамыз. Сонымен бренд маркалы мұнай 6-шы күн қатарынан арзандап барады. Қазір қаралтын барылы 66 доллар төңірегінде сатылып жатыр. Бұл аптаның басында тіркелген бағадан 7%-ке аз. Жалпы қаралтын құны 2020 жылдың 90-нан бері ұзақ мерзімде төмендеп келеді. Тенгеномика сарапшылардың хабарлауынша, Қытайдың ірі қалаларында дельта штам анықталып, карантин күшейтілгеннен кейін мұнай бағасы арзандай бастады. Сондай-ақ ақштағы шикі мұнай мен жанармай қоры бойынша статистиканың өсуі де мұнай котировкаларына ықпал етеді. Бұдан бөлек экономистер ақш долларының да жаһандық деңгейде қымбаттағанын айтып отыр. DXY индексінде ол 93,135 пунктке көтерілген. Доллардың нығаюы ақштың федералдық резервінің жыл соңына қарай экономиканы ынталандыратын бағдарламаларды тоқтатуы мүмкін екендігін білдіреді. Осы екі фактор, яғни мұнайдың арзандап, ал доллардың қымбаттауы дамушы нарықтардағы валюталардың әлсіреуіне әкелді. Әсіресе мұнай экспорттаушы елдердің ақшасы долларға шаққанда әлсіреді. Бұл ресейлік рубль, америкалық песо, канадалық доллар. Олардың қатарында біздің теңге де бар. Жалпы жоғарыда айтылғанның барлығы теңгеге ықпал ететін сыртқы факторлар. Соның салдарынан тіпті қазақстандық экспорттаушылардың 90-дық салық төлемдері де ұлттық валюта бағамына оң әсерін тигізе алмады. Экономистердің болжауынша, ендігі салықтық аптаның шарықтау шыңы 25 тамызға келіп тұр. Егер осы уақытқа дейін Қытайдағы карантин жеңілдесе, онда теңгенің нығаюы әбден мүмкін. Қазақстан мен Ресей ұлттық валюталарын нығайтып, экономикаға соққы болатын сыртқы факторлардың әсерін азайтуға өзара сауда саттық көмектеседі. Бұл туралы Евразиялық даму банкінің мемлекеттік талдау орталығының басшысы Алексей Кузнецов мәлімдеді. Сарапшы жыл соңына дейін тауар айналымын 20 миллиард доллардан астам соммаға дейін жеткізу бойынша тараптардың болжамдары орынды деп есептейді. Банк Евразиялық экономикалық одақ ішінде де сауданың рекордтық деңгейі тіркеледі деп күтуде. Жыл басынан бері көрсеткіштер шамамен 30%-ке өсті, ал жыл аяғында сауда-саттық көлемі пандемияға дейінгі көрсеткіштерге жетуі мүмкін. Бірақ одақ елдерінің сыртқы сауда көлемі әлемдік нарықтың шамамен 2%-ын ғана құрайды. Сондықтан банк өкілі осы бағытта атқарылатын жұмыс көп екенін атап өтті. Шілде айының қорытындысы бойынша Қазақстандағы инфляцияның өсуіне қарамастан, банк сарапшысы инфляция біртіндеп қысқарады деген болжам айтты. Ол бұны әлемдік нарықтағы шикізат құнының тұрақталуымен байланыстырады. 2021 жылдың қорытындысы бойынша инфляция 7% болады деп дейді сарапшы. Қазақстандықтар көлік сатып алуды өз жинақтарын сақтаудың ең сенімді әдісі деп біледі. Қазавтопром басқарма төрағасының орынбасары Артур Мискарян осындай пікірде. Өткен айда ел тұрғындары 10 мыңнан астам көлік сатып алған. Бұл жеңіл көліктер, жүк көліктері, автобустар және арнайы техниканы қосқанда шыққан сан. Былтырғы жылдың шілде айымен салыстырғанда көрсеткіш 40%-ке өсіпті. Шілдеде Chevrolet, Hyundai, Kia және Toyota маркалы көліктер көп сатылған. Ал Lada-ның саудасы бір айда шамамен 50%-ке қысқарған. Жалпы ресми дилерлер жыл басынан бері 67 мыңға жуық жаңа көлік сатты, яғни өткен жылмен салыстырғанда өсім 53%. Дегенмен салада көлік тасымалындағы іркілістер, қымбаттаушылық пен тауар тапшылығы сынды проблемалар әлі де сақталып отыр. Ал АвтоВАЗ көлік өндірісін бір аптаға тоқтатады. Бұған Bosch электронды компоненттерінің жеткізіліміндегі ақаулар себеп болып отыр, деп хабарлайды РБК. 23 тамыздан бастап концерн барлық үш құрастыру желісінің жұмысын бір аптаға дейін тоқтатады. Компания маусым мен шілде айларында да осындай проблемаға тап болған, деп жазды агенттік. Ал қыркүйекте Toyota өндіріс көлемін 40%-ке қысқартуға мүмкін. Мамандар бұны көлік компоненттерінің жетіспеушілігімен байланыстырады. Атап айтқанда, микропроцессорлар мен жартылай өткізгіштер жетіспейді. Сонымен қатар, оңтүстік Азияда COVID-19-дың дельта түрі қарқынды таралуы да жағдайды ушықтырып отыр. Өндірістің қысқаруы Toyota-ның барлық негізгі сауда нарықтарына әсер етеді. Соның ішінде Жапония, ақш, Еуропа, Қытай және басқа да Азия елдері бар. Мендегі ақпарат легі осындай, енді эфирді жаңалықтар жалғастырады.
Жаңалықтарымызды жалғастырайық. Өткен тәулікте ел бойынша 7348 адамнан коронавирус белгілері анықталды. Нұр-Сұлтанда 918, Алматыда 1555, Қарағанды облысында 954 адам вирус жұқтырған. Жалпы ел бойынша олардың саны 723064 адамға жетті. Енді екпе туралы мәліметке келек, вакцинаның бірінші компонентін 6 276 000 астам адам салдырып отыр. Ал екінші компонентін 4 913 196 тұрғын қабылдап толық вакциналаудан өтті. Ал Түркияда жаңа оқу жылынан бастап вакцина алмаған барлық мұғалімдер мен мектеп қызметкерлері аптасына кем дегенде екі рет ПТР сынамасын тапсырады. Министрлер кабинеті отырысынан кейін ел президенті Реджеп Тайып Ердоған осылай деп мәлімдеме жасады. Айтуынша елде екпе егу ерікті түрде жүргізіледі. Дегенмен бірақ қоғамда жерлерде ПТР сынамасының теріс нәтижесін көрсету міндетті. Мәселен, концерт, театр және кинотеатрға тек вакцинация куәлігін яки ПТР анықтамасын көрсетіп кіре аласыз. Басқа қалаларға да тек аталмыш құжаттармен саяхаттауға рұқсат. Бұдан бөлек екпе салдырмаған жоғарғы оқу орны студенттері оқушылары мен барлық қызметкерлеріне де тест ПТР нәтижесін көрсетуге міндетті. Осы топтағы азаматтарға мемлекеттік ауруханаларда ақысы жасалады. Айта кеткен жөн, түрік университеттерінің 8 миллионнан астамы студенті бар. Okullarda 6 Eylül'de yüz yüze eğitimin başlamasıyla birlikte оқушылар мен тікелей байланыстағы екпе салдырмаған мұғалімдер мен мектепте жұмыс жасайтын барлық қызметкерлерден кемінде аптасына екі мәрте ПТР тест талап етеміз. Олардың қатарында университет студенттері мен қызметкерлер де бар. Концерт, театр мен кинотеатрлар секілді қоғамдық жерлерге кіру үшін де ПТР анықтамасы қажет. Ұшақ пен қалааралық автобустарға міну үшін де коронавирусты жұқтырмағаныңызды дәлелдеуіңіз тиіс. Туыстас елдегі эпидахуал көңіл көншітерлік емес. Соңғы тәулікте 21 мыңнан астам кісі қауіпті індетті жұқтырып 165 науқас көз жұмды. Бұл мамыр айынан бергі ең жоғарғы көрсеткіш. Статистика комендантық сағатпен саяхат шектеулерін алып тастағаннан кейін нашарлаған. Естеріңізге сала кетсек, шілде айының басында ковидті күндік жұқтыру дерегі 5 мыңнан аспаған. Жаңалықтарымызды жалғастырайық. Пакистанның Пинджаб провинциясында жойқын жарылыс болды. Қайғылы оқиғадан 3 адам мерт болған. Тағы 50-ден астам тұрғын түрлі жарақат алған. Ақпарат көздерінің хабарлауынша жарылыс шииттердің діни рәсімі кезінде ұйымдастырылған. Жергілікті билік Ашура мерекесін тойлау кезінде аймақтағы ұялы байланысты өшіріп тастаған еді. Оқиғаға қатысты жауапкершілікті ешбір террорлық ұйым өз мойнына алған жоқ. Тергеу ісі жалғасып жатыр. Жергілікті билік елдің өзге де өңірлерінде қауіпсіздікті күшейте бастады. Ал шииттер болса жарылысты ұйымдастырғандарды жазалау керек деп ереуілдетіп жатыр. Тәліптер басқа елдермен жақсы қарым-қатынас орнатуды қалайды және сыртқы күштердің шабуыл жасауына мүмкіндік бермейді. Бұл туралы Ауғанстандағы Талибан қозғалысының ресми өкілі Забинулла Муджахид мәлімдеді. Біз мықты экономиканы, сауда саттықты, дипломатияны қалаймыз, бірақ құндылықтарымыздың тиісті деңгейде бағаланғанын да керек. Соңғы 102 жылдың ішінде біз әлемге еліміздің құлға айналмайтын үшінші рет көрсетіп отырмыз. Америка, Еуропа және басқа мемлекеттерге қояр талабымыз бізбен саяси тұрғыда келісімге келсін, күш қолданғысы келетіндермен мүлде сөйлеспейміз. Қолымыздағы қаруды тастамаймыз. Біз кез келген озық технологиядан асып түсеміз. Ауғанстаннан эвакуациялау жалғасуда. Ақшты мемлекеттік департаменті қазір Кабул әуежайында 6000 адам ұшаққа отыру кезегін күтіп отырған алға тартады. Елден кеткісі келетіндердің арасында америкалық, ауған және басқа елдердің азаматтары бар. Шетелге асуға мүмкіндігі жоқ шарасыз ата-аналар бауыр еті баласын Кабул әуежайын күзетіп жүрген ақш сарбаздарына аманаттап жатыр. Осы аралықта Германияның Франкфурт әуежайына Ауғанстан азаматтары ұшып келді. Олар мұнда Ташкент арқылы жеткен. Ауған азаматтарының нақты саны хабарланбады.
Тәліптер өзгерді деп ойламаймын. Олар қазір күнгөріс жағына көбірек бас қатырып жатыр деп есептеймін. Тәліптер бізді халықаралық қауымдастық заңды үкімет ретінде мойындайма деп бас қатыра қоймас. Олардың қазіргі бар есілдерді тамақты қалай табамыз, кірісті қайдан кіргіземіз, экономиканы қалай басқарамыз деген сұрақтар. Сосын АқШ-қа Ауғанстандағы Талибанға қарағанда Сирия және басқа елдердегі Әл-Каида ұйымынан қауіп зор. Сондай Ауғанстандағы әйелдері құқық үшін күрес дипломатиялық және халықаралық қысым арқылы жүруі тиіс. Ал Кабулда әлеуметтік желідегі бақылау күшейтіледі. Енді онда елдің абыройына нұсқан келтіретін хабарламаларға тыйым салынады. Негізі мұнда мобильді интернет небәрі 2 жыл бұрын ғана пайда болған. Соңғы уақытта тұрғындардың әлеуметтік желілерде наразылығын білдіріп, олардың көмегімен ереуіл ұйымдастыру оқиғалары жиілеп кеткен. Алайда енді осындай жағдайлар қалыптасатын болса, азаматтар киберланкестер қатарына жатқызылады. Заңға сәйкес провайдерлер олардың интернетті қолдану мүмкіндігін шектей алады, бірақ биліктің бастамасы тұрғындардың көңілінен шықпады. Шетелдік құқық қорғаушылар да бұл заңды сынға алып отыр. Мұндай механизмдер арқылы тұрғындардың аузын жабу мүмкін емес. Қаншадан болса сонша пікір бар демекші, енді билік әркімді аңдып отыра ма? Халыққа өз ойын білдіруге тыйым салу ақылға қонымсыз нәрсе. Швециялық хайбрид компаниясы әлемде тұңғыш рет экологиялық таза болатты жасап шығарып тұтынушыға ұсынды. Алғашқы өнім Volvo Cool компаниясына жеткізілді. Мәселен, бірлестік оны дайындауда әдетте осы металды өндіруде қолданылатын көмірді пайдаланбаған. Оның орнына электр энергиясы мен сутек қолданылған. Бірлестік 2026 жылға таман жаңа өнімді шығаруды өндірістік жолға қоюды жоспарлап отыр. Мамандар жоба қоршаған ортаны көп ластаушы саналатын болат өндірісін түпкілікті өзгертуге мүмкіндік береді. Ресми дерекке сүйенсек, әлемде шығарылатын парниктік газдың 8% осы салаға тиесілі екен. Ал биыл көктемде Суэц каналында қайраңда тұрып қалған Эва Гриматты ірі жүк кемесі бүгін сол жолмен қайта өтеді. Кемемен жол бойы екі сүйреуші буксир жүрмек. Естеріңізге салайық, ұзындығы 400 метр болатын алып кеме наурыздың 23 күні тұрып қалып, салдарынан кептеліс орын алған еді. Оны қайраңнан шығару операциясына 6 күндей уақыт кетті. Құтқарушылар 27 мың текше метр құмды қазып, канал арнасын кеңейткен. Айта кетейік, Суэц каналы әлемдегі ең маңызды сауда жолдарының бірі, ол арқылы таяу шығыстан Еуропа мен АқШ-қа мұнай жеткізіледі. Ал Мексиканың Кариб жағалауына Грейс дауылы жетті. Бұл оған дейін Гаити мен Ямайкада ойран салған болатын. Қазір желдің екпіні сағатына 130 шақырымнан асады. Билік 300-ден астам адамды қауіпсіз жерге көшірді. Арасында туристер де бар. Бірнеше аймақтың тұрғындары жарықсыз отыр. Тулум қаласында ағаштар мен жолдағы белгілер құлап, қозғалысты қиындатты. Көз жұмғандар мен жарақат алғандар туралы әзірге ақпарат жоқ. Ал АқШ-тағы Массачусетс штаты дауылынан зардап шегуде. Дауылмен қоса аймақта жаңбыр жауып, көшелер суға толы. Табиғи апат салдарынан бірнеше үй қирап қалған, көліктер көшеде қайық сияқты жүзіп жүр. Құтқарушылар су құрсауында қалған 4 адамды аман алып шықты. Абырой болғанда олар жеңіл жараланған. Ал түнде Орал қаласының дәл іргесінде алапат өрт болды. Құрғақ шөптер лезде жанып, қызыл жалын Сартау ауданына қауіп төндірді. Оқиға орнына төтенше жағдайлар департаментінен 36 адам мен 6 арнайы техника жұмылдырылды. Бірер сағаттан кейін қауіп беті сейілді. Өрт тұрғын үйлерге жеткен жоқ. Алдын ала болжам бойынша шамамен 8 гектар жер жанып кеткен. Мамандар оқиғаның шығу себебін анықтап жатыр. Аймақта соңғы күндері дала мен орман өрті жиілеп кетті. Ауа температурасы плюс 38 градустан төмен түспей тұр. Ал Қызылордада ауласына есірткі кеткен тұрғын ұсталды. Атырауда өзгенің көлігін тізгіндеп қашқан жасөспірім қолға түсті. Ал Ақтөбеде де көлік ұрлаған Түркістан облысының тұрғын ұсталды. Осы және өзге де оқыс оқиғалар легі келесі бейнематериалда. Қызылорда қаласында ауласына есірткі еккен тұрғын ұсталды. 48 жастағы азаматтың үйін тінту барысында биіктігі 3-4 метр болатын қарасораның мыңнан астам көшеті анықталған. Сондай ақ салмағы 4 келідей болатын марихуана да табылды. Күдіктінің өзі есірткі қолданып, оған қоса сатумен айналысатынын да мойындаған. Қазір сотқа дейінгі тергеу амалдары жүріп жатыр.
Атырауда өзгенің көлігін тізгіндеп қашқан жас өспірім қолға түсті. Баймұқан көшесінің бойындағы 33 үйдің алдынан көліктің ұрланғанын естіген тәртіп сақшылары дереу іске кірісіп бекітілген аумақты тексеруге аттанған. Көше бойындағы азық-түлік дүкенінің алдынан Deo Nexia автокөлігі тоқтатылып, күдікті 2007 жылы туған жас өспірім ұсталды. Қазір тексеру жұмыстары жүріп жатыр. Көлік ұрлаған Түркістандық Ақтөбе облысында қолға түсті. Түркістан облысының тәртіп сақшыларына тұрғын Mercedes-Benz автокөлігінің ұрланған туралы хабарлайды. Ұрыны қолға түсіру жоспары дереу қолға алынған. Нәтижесінде Ырғыз аудандық полиция бөлімінің қызметкерлері Самара-Шымкент тас жолынан аталған көлікті байқаған. Бірақ күдікті тәртіп сақшыларына бағынбапты. Жүк көліктерімен жолды жабу арқылы ғана қолға түсірген. 26 жастағы Түркістандық Ақтөбе қалалық полиция бөліміне жеткізілді. Қазір сотқа дейінгі тергеу басталды. Күдікті енді 2 жылға бас бостандығынан айырылуы мүмкін. Шығыс Қазақстан облысы жаңа бұқтырма ауданындағы демалыс базасында өрт шықты. Аудан 2 гектар болатын жердегі шөп жанып кетіп, өрт сөндірушілер дереу жеткен. Барлығы 3 көлік, 12 адам жұмылдырылды. Айналадағы үйлерге ешқандай қауіп те шығында жоқ дейді мамандар. Өрттің шығу себебі анықталып жатыр. Шығыс Қазақстан облысы Глубокий ауданының тәртіп сақшылары терезе жақтауларының арасында қалып қойған 3 жасар баланы құтқарды. Ата-анасы мас күйде ұйықтап жатқанда үйдегі мысық қос терезенің арасына түсіп кеткен. Оны құтқарамын деген бала мысықты шығарғанымен өзі шыға алмаған. 1 сағат бойы бақырып көмек сұрағанымен ата-анасы оянбапты. 4 жасар ағасы да оларды оята алмаған. Оқиғадан кейін ата-анасын құқықтарынан айыру шаралары қабылданып, балалар Өскемендегі бейімдеу орталығына орналастырылған. Алматы облысында карантин талаптарын бұзғандар ұсталды. Оқиға Талғар ауданының Белбұлақ ауылында болған. 25 адамның басын қосып жиын өткізгендер жергілікті мониторинг топқа ұсталған. Ал 100 адамды жиып ұлан-асыр той жасағандар Бесағаш кентіндегі мейрамханалардың бірінде анықталды. Тиісті шараларды қабылдау мақсатында жиналған іс құжаттар Талғар аудандық санитарлық эпидемиологиялық бақылау басқармасына жолданды. Генерал Хонбом Доның сүйегі отанында байыстапты. Ұлттық қаһарманды жерлеу рәсімі Тэнжон қаласында өтті. 2 күн бойы елдің түкпір-түкпірінен келіп жатқан адамдар осында келіп генералдың рухына тағзым етті. Хонбом До Корей елінің тәуелсіздігі үшін күрескен белсенділер арасында ең танымал қаһармандардың бірі саналады. Ол 1937 жылы Кеңес одағы тұсында жер аударылып қазақ жеріне табан тіреген. Қолбасшы 1943 жылы Қызылорда қаласында дүниеден озған. Мұнда оның есімімен көше аталып ескерткіш орнатылды. Қазақстандық тарап Корей халқының батырының сүйегін туған жеріне табыстады. Бұл туралы келісім осыдан 2 жыл бұрын Корей президентінің біздің елге сапары барысында жасалған болатын. Қазақстан жаңбу, еріпіндерге... Қақарманымыздың сүйегін Кореяға жеткізуге рұқсат берген үшін Қазақстан үкіметімен Корей диаспорасына алғыс айтамын. Хонбомдо Жапониямен күресте алғы қатарда тұрған ұлы басшымыз. Ол ұлттық қарулы күштерді құрудан бастаған тұлға. Сондықтан сүйегін отанына әкелгіміз келді. Бұл азаматтарымыздың арманы еді. Тұрғындарымыздың көбі мұны құптап, ерлігі үшін генералға алғысын білдірді. Хонның өсиетін орындап, оны азат етілген отанына қайтарғанымызға өте қуаныштымыз. Әзірге айтарымыз осы, арнамыздан алыстамаңыздар, жаңалық күтіңіздер.